Достар, сіздермен бірге мен Мұхаммед Али және Дримка арнасы. Достар, бүгін біз выживаниемізді жалғастыратын боламыз. Иә, достар, алдыңғы бөлімге кішкене бір актив нормально жиналды деген ойдамын. Иә, мен әлі қараған жоқпын, салдым да сразу шығып кеттім ютубтан. Бірақ қараған адам жазып жатқандай болды маған. Так, осы жетеді. Жеті көмір. Так, енді тамақ не істеп алайық, тамағымызды күйдіріп алайық. Мә, мынаны қараңыз, қарным ашып жатыр. Мына кішкене не істеп едім, ана жақтағы ағаштардың бәрін қасып тастадым. Әне, ананы қаздым, ананы қаздым, жетеді. Талпасын қасып тастадым. Достар, жақын арада компьютермен видео шығуы мүмкін. Енді алдағы уақытта көреміз. Counter Strike, CSGO, одан да Minecraft ойнауымыз мүмкін, бірақ ойнамайтын шығармын, себебі менде Minecraft қатады да. Алдында ойнап көріп едім. Сондықтан примерно Counter Strike или CSGO или басқа бір ойындар. Мысалы, ана ютубер Арманидің видеосы бар еді, The Evil Within дейтін. Соны да түсіруіміз мүмкін. Енді оны құйып алу керек ноутбукқа. Ноутбукқа құйыла ма екен, достар, білесіздер ме? Комментарийға жазып кетіңіз. Егер комментарий отключить етілмей тұрса. Аха, түсінікті. Жақсы алайық. Достар, мен айтпақшы, мына үйден кететін шығармын келесі бөлімдерде или арғы бөлімдерде. Себебі мезі болып кеттім. Жер астына отырып. Так. Қазір піссін. Сосын келетін боламын. Так. Пісіп болды, міне. Так, енді үңгірге барайық. Заттарымыздың бәрін салып, себебі менде заттар ұшатын да тұр. Көзбен ноп новый не жасап алайын. Кирка екеуін жасап алайын. Көп қалады. Жер тұра берсін, керек емес. Так. Так, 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 так. Оның дауысы шықты ма? Мә, шықпай тұр ғой, естіп тұрсыздар ма енді мені? Бәсе, неге мыналардың дауыстары шықпайды деп қоямын. Так, енді үңгір іздейік. Мына заттарын жоғалтып алмау керек. Хана әйтпесе іздеп жүруге жолын жоқ. Келесі бөлім мынандай ағаштардан шығатын шығар, мынандай. Мынандай ақ. Актив көтеріңізші, достар, актив менде түсіп жатыр жаманнан. Бұрында дейтін 10, 12, 13, 14 лайктардан жинайтын едіңдер. Қазір алты ақ лайкты зорға жинап жатсыңдар ғой. Жинай аласыңдар, достар, сендер там жүз жиырмаға да жеткіз, жүз жиырма подписчигім бар. Сол жүз жиырма адам бәрі қарауға болады ғой енді. Қарап қойсаңдаршы хотя бы. Анда санда болсын. Бір екі видео ма болсын лайк басып тастаңызшы бәрін. Бір актив нап нормально алып, нап нормально емес, кәдімгі жоғары қылып тастайық мен. Бір отыз алты лайктан жинап тастайық. Жинай алатын шығарсыңдар. Мә, өліп жатыр дей ме, бірдеңе дейді. Или память аз дей ме, бірдеңе дейді. Так, стоп. Та бірдеңе бар сияқты ма? Қалай, қалай? Достар, наушникпен видео түсірейін ба, наушникпен? Или күліп қойма челлендж түсірейін ба, қайсысын түсірейін, достар, бірін таңдаңызшы. Наушникпен Майнкрафт, басқа да ойындар түсірейін, ал күліп қойма челленджді осы выживанияның орталарында или выживаниядан кейін түсіріп көрсем қалай болады? Өз ойларыңызды жаза беріңіздер. Менікі память толып кетуі мүмкін, так что без обид. Так, үйге басамыз да деймін, достар. Железо чё-то таппадым. Үңгір мына. Оң, а, жоқ, үңгір емес екен. Ойбай, машина дауыстары естіліп жатыр ана жақта. Так, кеттік, сразу кетейікші. Үйге басайық. Ойбай, зомбилар шығып басып жатыр уже. Қаш, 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 қаш. Өлуге желание жоқ. Заттар жоғалтуға желание жоқ. Қаш, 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 қаш. Достар, железоны келесі бөлімде іздейміз да деймін. Что-то бүгін не толып тұр. Уах. Тамақ іздеу керек еді, негізі тамақ. Таң атсын, сосын тамақ іздейміз. Неге айтайын, неше? Ой, нормально 5 минут. Әлі есігін жасаған жоқпын. Скин әлі ауыспады, достар, міне, әлі скин ауыспады. Ботинка жасадым да. Скин әлі ауыспады, может ауысып қалар, бұйырса қашан екенін білмеймін. Қазір тамақ іздейік, сосын мына қарнымыз аш өлетін болды. Осы деревняның жителдері, соның зомбилері қаяқтан жүреді? Ой, өліп қалды. Осы достар, бірде бір сегізінші, жоқ, бірде он сегізінші серверде да, ана маленький зомбилер күн шыққан кезде киі ма осы? Кім ойнап көрді? Алдында бір ютуберден қарап едім. Негізі бір бір бес, бір бір он төрт дейтін зомбилерді маленький зомби кимейді. Е, қанша қыптым жеп тастады. Так, мына өлтірейік. Опа, әне тамақ, тамақ. Тамақ та жетеді мына жақта, достар. Ана паучокты не істеп өлтіріп қармақ жасап аламыз ба деймін, или садақ. Так, все. Блин, мынау компьютердің экранын алғанда қай жаққа бардым, сол жаққа спаун қойып қойып, сосын тіпететін. Арман еткендей сияқты да. Нұрлан Қаламов та сөйтеді. Достар, мен барлық қазақ ютуберлердің бәрін танимын, мысалы. Так, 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 так. Мәссаған, ана жақта тынышталмайды ғой, өмір осы видео түсіріп жатсаң, аха, әне. Тынышталмайды ғой өмірі, адам видео түсіріп жатыр екен ғой деп. Достар, анау без монтаж салып жібере ма деймін? Чё-то ұзақ болып кететін сияқты мына серия. Мен монтажбен салатын болсам мегабайт болып кетеді. Әлі функцияларын қосу керек. А, монтажбен салады екен ғой, интро бар екен ғой, интромен салу керек. Жақсы, достар, видеоны аяқтайық. Сіздермен болған мен Дримко, пока-пока, чао.